алтын тамен берген дәрісті. Біз бесінші мектептенбіз. Мектептен түйіп аттанған өмір жолына, шәкірт бар талай әлемге бүгін танылған, ғалым бар талай ғылымға соны жол тапқан, өнерпаз, боксер, шаңғышы тағы палуан. Біз бесінші мектептенбіз. Методист ұстаз, тәлімгер ұстаз бұл бізден. Тағы бар бізде бес түрдей озық қызметкер. Аудандық сайыс көрмей ме әлде мереке. Әр дайын мектеп міндетті түрде жүрмеге. Біз бесінші мектептенбіз. Халықта сөз бар, жасыны деген көрмекке. Танысам десең, келіңіз біздің мектепке. Анадай қамқор, сыйлаған жүрек жылуы. Ұстазға дәйін сыйлайтын шәкірт көрмесізге. Біз бесінші мектептенбіз. Тарихы терең, тағылымы мол білім ордасы. 56 жыл бұл дүние тарихы үшін қысқа мерзім, ал білім ордасы үшін тарихтың бір бөлігі. Заман талабына сай 1966 жылы мектептің оқу корпусы, оқу кластары, спорт зал, оқу шеберханасы, асхана, тағы да басқа қажеттілікке орай салынған қаладағы тұңғыш типтік аралас мектеп. Алғаш мектеп ашылғанда 40 ұстаз, 760 оқушы, яғни 18 класс комплектісімен мектеп өз ұжымын бастаған. Тұңғыш мектеп директоры, мектептің оқу тәрбие жұмысының бір ізге түсіп, өнегелі жұмыс атқаруына басшылық берген басшы Степан Андреевич Балахненко. Орта мектеп ретінде 1967 жылы алғашқы түлектер бітіріп шықты. 56 жыл ішінде осы жұмда ұрпақ тағдырына алаңтап, мектеп жұмысын жетілдіруге атсалысқан ұстаз атына лайықты, білікті педагог-директорлар Штейн, Балғайрақов, Нұралинов, Мырзаханов, Канапьянова басқарған. Қазіргі таңда мектебімізді Молдашева Лизат Тұрсыновна басқаруда. Әр адамның жүріп өткен жолының соңынан да із қалады. Ал мектеп тарихында еңбегімен есімі еленіп, білім ордасында өз қолтаңбасын қалдырған ұстаздардың орны бөлек. Олар Қазақстан Республикасының озық қызметкерлері Неля Леонтьевна Прошунина, Валишева Галиба Хамитовна, Аялбаева Гүлбану Молдахановна, Сатылғанова Зинаида Уразбековна, Нүкерова Сәулеш Пахаровна, Шабалина Валентина Йосифовна, Оспанова Бақыт Қазанғаповна. Мектептің 56 жылдық өмір тарихында талай ұлт пен ұлыстың баласы білім алып, отанымыздың игілігіне қызмет атқаруға өмірлік жолдамамен аттанды. Түлектер арасында есімдері көпке танымал азаматтар, ғылым мен өнер жұлдыздары, қоғам мен мемлекет қайраткерлері, генералдар, ауған соғысына қатысушылар, ұшқыш профессорлар, ғылым докторлары, ғылым кандидаттары да бар. Бүгінгі таңда мектеп тарихында Төлеуханов Аймұхамед Айтказинович генерал-лейтенант, Нұғыманова Қарлыға Жанделдиновна политология ғылымының докторы, профессор, Жанделдина Зина Жанделдиновна білім және ғылым министрлігінде қызметкер, Тұрлыбаев Мақсат, Толқынбаев Талғат, Жармағанбетова Фариза заң қызметкерлері, Түркестанова Галия Абылмансуровна Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің аудит басқармасының басшысы. Кезінде тар заманның зарын көрген, қолына жарақ алып жауын жеңген, өрісі кеңейсінде ұрпағымның жер үшін бабаларым жаным берген. Жер үшін бабаларым жаным берген, біз ұрпақ бейбіт өмір таңын көрген. Сүйіп, әргез қорғайық бұл отанды, биік етіп тұратын бағым делден. Айтылған азат өмір, асқақ әнім, бірлігім, ынтымағым, тас қамалым, елім деген ұландар ұмытпасын, елді сүйу өзінен басталарын. Қорғаған батыр қазақ білегімен, жарқ еткен бодандықтың түнегінен, осынау азат елдің қасиетін, сезінсін әрбір қазақ жүрегімен. Кең жерім қазыналы ғажап едің, көңілім әппақ қардай таза менің, жалғыз отан бар бізде жалғыз отан. Ол менің қабырғалы қазақ елім.
көрсетпей қызғанышын, бөтендігін жерме таңғалады шетел бүгін. Өзіміз ұмытпайық қазақ жері, өзіміздің меншігіміз екендігін. Осы көп болса бір 5 миллион аса ауыл бар шығар. Сонда біздің бір 5 мың қазақтың жігіті сол ауылымызды көтеріп жіберсек, одан баса қандай бақыт керек?